Армыстар хабар 24 арнасына жаңалықтар уақыты студияда Қанша Санғызы. Үкімет басшысы Алихан Смайлов Беларусь премьер-министрі Роман Головченкомен кездесті. Қостарап сауда-экономикалық ынтымақтастықты нығайту мәселелерін талқылады. Беларусь Қазақстан үшін маңызды сауда-экономикалық серіктес. Былтыр екі жақты тауар айналымы 23%-ға өсіп, 1 миллиард доллардан асты. Кездесуде Алихан Смайлов қазақ тарапы бірлескен жобаларды іске асыру мен қолданыстағы өндіріс орындарының қуатын кеңейтуге мүдделі екенін жеткізді. Для развития торгово-экономического сотрудничества и поддержания его динамики. Сауда-экономикалық бағыттағы бірлескен іс-қимылдың қарқын ұстап тұру, әрі оны одан ары дамыту үшін біздің тарап жеткізілетін тауар мен қызмет түрлерін кеңейтуді көздейді. Мәселен, бұған дейін Қазақстанда жасалған жалпы құны 270 миллион доллар болатын 150 тауарды Беларусь нарығына жөнелту бойынша нақты шаралар атқарылды. Бұл бағытта беларусьтық әріптестермен белсенді жұмыс істеуге дайынбыз. Алғашқа медициналық санитарлық көмектің қол жетімділігін арттыру үшін учаскелік дәрігер, үш орта медицина қызметкері, әлеметтік қызметкер және психолог кіретін учаскелік көп салалы командалар құрылды. Бұдан бөлек кемінде 500 адам тұратын ауылдарда медицина қызметкерлерінің саны бір адамнан үшке дейін ұлғайтылды. Бүгін бұл тақырып үкімет отырысында арқау болды. Тәлғазар бізбен тікелей байланысқа әріптесін Бекзат Аманов қосылмақ. Бекзат, қайырлы күн. Қай өңірдің тұрғындары медицинаға жиі шағымданады екен? Қайырлы күн, қуаныш. Өзіңіз айтқандай, медицина саласының серпілісі үшін көптеген жұмыстар атқарылуда, бірақ шешілмей тұрған түйткілдер де жоқ емес. Мәселен, тұрғындар тарапынан шағымы көп өңірлердің арасында Астана, Алматы қаласы мен Ақмола, Атырау облыстары көш бастап тұр. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният айтты. Жалпы ведомство басшысы біраз түйткілдің бетін ашты. Атап айтсақ, мәселен, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде 3 миллионнан астам халық сақтандырылмаған, әсіресе Жетісу, Алматы, Жамбыл облыстарында және Шымкент қаласында жағдай күрделі. Маман тапшылығы да қос бүйірден қысып тұр. Көп өңірде дәрігерлер жетіспейді. Бұл көрсеткіш Қостанай, Ақмола, солтүстік Қазақстан, Түркістан және батыс Қазақстан облыстарында басым. Қазір медицина саласында шешімін таппай тұрған түйткіл көп екенін премьер-министр де айтты. Оның айтуынша маман тапшы, одан қалды дәрі-дәрмек жетіспей жатады. Медициналық жабдықтардың да саны аз, әсіресе ауыл аймақтағы ағайын сапалы медицинаға мұқтаж, деді ол. Мәселен, шешу үшін тиісті тапсырмаларын берді. Жалпы тиісті тапсырмалар бар, атқарылып жатқан жұмыс та бар, бірақ осы халық арасында да мамандар халықтың денсаулығын нығайтайық деп шырпыр болған күннің өзінде де жаман әдетке құмарлық көрсеткіші де артып баратқан көрінеді. Денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиниаттың айтуынша, тұрғындардың 21% темекі тартады екен, ал балалардың 20% артық салмақ мазалайды, ал 6% тіпті семіздіктен зардап шегеді. 11-15 жастағы жасөспірімдердің 10% вейпті тұрақты түрде пайдаланат. Тәтті сусындарды 20%-ға жуығы ішеді, оның ішінде энергетиктер де кіреді. Жалпы осыдан артық салмақ қосады. Жалпы сала серпілісінде оң өзгерістер де бар. Жауаптылар 2025 жылға қарай өмір сүру ұзақтығын 75 жасқа дейін созуды жоспарлап отыр. Бірақ ол үшін әлі ауқымды жұмыстар күтіп тұр. Атап айтсақ, себебі 200-ге жуық, тіпті 200-ден астам елді мекенде әлі күнге дейін медициналық нысан жоқ. Қуаныш, үкімет отырысында алғашқы көмектің қолжетімділігін жақсарту туралы осындай мәселелер көтеріліп, үкімет басшысы цифрландырусында одан бөлек медициналық жабдықтарды жаңарту жайында бірқатар тапсырма берді. Әзірге мендегі ақпарат осы. Бекзат, ақпаратыңызға рахмет. Айта кетейік, тікелей байланысты әріптесім Бекзат Аманов болды. Мемлекет басшысының жарлығымен Дархан Қыдырәлі парламент сенатының депутаты болып тағайындалды. Ол бұған дейін ақпарат және қоғамдық даму министрі болып, қыркүйектің бірінде аталған лауазымнан босатылған еді. Елімізде қатерлі ісік дес бермей барады. Соңғы 20 жылда ауру қарқыны 25%-ға артқан. Жыл сайын онкологиядан 13 мың адам көз жұмады. Алайда ультрадыбыспен жаман аурудың бетін қайтаруға болады екен. Отандық дәрігер Нұрлан Хамзабаев жаңа технология арқылы 1500-нан астам адамды дертінен емдеп шығарған. Тілшіміз толықтырады. Елордалық Олег Талгиевқа дәрігерлер осыдан 13 жыл бұрын простата обыры диагнозын қойыпты. Ауруын өткізіп алған ол алғашқылардың бірі болып, жаңа әдістеме бойынша емделген. Қазір дерттің ізі де қалмағанын айтады.
Басында әрине оңай болған жоқ. 7-ші сеанстан кейін бәрі қалыпа келе бастады. Мен жалпы саны 12 рет ем шара алдым. Қазір жағдайым жақсы. Тіпті бүгін ғана өзім бау-бақшада жиын терім жасап келдім. Ауру мазаламайды. Онколог Нұрлан Хамзабаев обырды емдеудің ерекше әдісін қолданады. Ол тың технология арқылы жүздеген адамның ауруына шипа болған. Әзірге елімізде хайфу терапиясын меңгерген жалғыз маман болып тұр. Заманауи құрылғының көмегімен емдеу тәсілі Қытай, Оңтүстік Корея және Жапония елдерінде ғана қолданыста бар. Аурулар стационарға жатпайды, үйден келеді. Ол өте керек нәрсе. Ешқандай наркоз жоқ, облучение жоқ, химиотерапия жоқ. Хирургтармен біз келісеміз, анда кейбірде аурулар бар, стенд қоюға, несін қоюға, бірақ хайпу терапия ол мешай кетпейді. Қазақстанда бір аппарат болмайды, өте аз, 99% аурулардың бізге келе алмайды, потому что очередь көт өтеді, сол моменттер көп. Квота керек халыққа. Мынау ауруларды емдеуге квота жағынан үкімет төлеу керек ауруларға. Соған қазір үлкен жұмыс жасайын деп жатырмыз. Шетелде мұндай пышақсыз операцияның құны 100 мың евроға дейін барады. Амалы таусылған отандастарымыз осы әдісті іздеп талай шетел асқан. Онкологтың айтуынша енді өзіміздің елде квота бойынша емделуге мүмкіндік қарастырылып жатыр. Хайфу деп аталатын мына заманауи құрылғы арқылы қатерлі ісіктің 4-ші кезеңін пышақсыз емдеуге болады екен. Яғни ультра дыбысы арқылы метастазға өтіп кеткен ісікті оңай күйдіріп жазуға болады дейді. Онкологияны емдеудің тың әдісін отандық және шетелдік ғалымдар да мойындап отыр. Профессиональной активности профессора Хамзабаева. Бұл онкологиялық ауруларды емдеудің жоғары технологиялық әдісі. Профессор Хамзабаевтың күш-жігері мен кәсіби қызметінің арқасында бұл әдіс біздің елімізде де қолданыла бастады. Бүгінде бұл технологияға бірқатар ел қызығушылық танытып отыр. Қазақстанда мыңнан астам адам емделіп, жақсы нәтиже көрсеткен. Обыр дертінің дендеп бара жатқанын статистикалық деректерге сүйеніп қарауға болады. Елімізде жыл сайын 37 мыңнан астам адамнан жаңа қатерлі ісік анықталады. Өкінішке қарай, олардың 13 мыңнан астамы дүние салады. Қазірдің өзінде 200 мыңнан астам адам осы дертпен тіркеуде тұр. Осы тұста онкологтар атыжаман аурудың алдын алу үшін жаңа технологияларға барынша ашық болуымыз керек деп отыр. Айнұр Қуатқызы, Арман Ақшабаев, Хабар 24. Абай облысындағы мектептерде 350-ге жоқ психолог-педагог қызмет атқарады. Өңірде оқушыларға психологиялық көмек көрсететін орталықтардың саны көбейіп келеді. Аймақта жыл басынан бері білікті мамандардан құралған мобильді көмек қызметі жұмыс істей бастады. Динара Қалиева Курчатовтағы нөмір бірінші орта мектепте педагог-психолог болып еңбек етеді. 20 жылға жоқ еңбек өтілі бар маман жұмыс барысында әртүрлі әдіс тәсілдерді қолданады. Оқушылармен де, ата-аналармен де тығыз байланыста жұмыс істейді. Анайымдық сауалнамалар өте тиімді. Анайымдық сауалнамада бала ылғида шындығын жазады. Сол арқылы біз тексеру барысында анықтап, әрі қарайды алдын алу жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Бірақ та қазіргі таңға дейін ешқандай да ондай қатыгездік көрген балалар әлі кездескен жоқ. Оқушылар арасында қатыгездікке қатысты олардың өздері не дейді? Ондай болмау керек, және де сыныпта дружный болу керек, және де ол туралы біздің мектептегі мұғалімдер де, психологтар да бізге ай сайын айтып тұрады. Сондай жиындар болып тұрады өзімізде. Және де сыныпта ондай нәрсе жоқ, ешкімнің киміне қарамау керек, яғни адамның ішкі дүниесіне қарау керек. Сыйлау керек, сыйласып бірге жүріп, дос ретінде сол жүру керек. Ата-аналар да айтады тоже, ондай нәрсе жасау болмайды, тыныш жүрсін деп. Негізі кемсітпеу керек, өйткені наоборот үйрету керек, либо сабақтан жаман болса үйретіп андай көмектесу керек. Өңірде оқушыларға психологиялық жәрдем көрсету мақсатында мобильді көмек қызметі жұмыс істеуде. Пилот жоба 10 мектепте енгізілген. Жұмыстың басты мақсаты бұл дер кезінде тәуекел топтағы оқушыларды анықтап, оларға психологиялық педагогикалық қолдау көрсету және де әртүрлі проблемалық мәселелердің алдын алу болып табылады. Мобильдік көмек қызметінің құрамында 5-6 маман болу керек. Мобильді қызмет құрамына енген мамандар жыл басынан бері оқушылармен және ата-аналармен 500-ге жоқ кездесу өткізіпті. Абай облысында осы салада қызметкерлердің біліктілігін арттыру мақсатында педагог-психологтар қауымдастығы жұмыс істейді. Ал өңірдегі 302 мектепте 349 психолог еңбек етеді. Абай облысынан Азамат Қасым, Берік Жобалайұлы, Хабар 24.
Бұл Атырау қаласында апатты жағдайда тұрған үш үйдің тұрғындары баспаналы болады. Қала билігі тозығы жеткен үйлерді бұзып, 34 отбасына пәтер беру туралы шешім қабылдады. Оған қалалық бюджеттен 1 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаражатқа пәтер сатып алынады. Облыста ескі ғимараттарды сүріп, тұрғындарын жаңа қонысқа көшіруге арналған реновация бағдарламасы бар. Әкімдік жобаны жүзеге асыратын жеке компаниялармен келіссөздер жүргізуге кірісті. Атырау қаласында апатты деп танылған көп қабатты 82 үй болса, ол үйлерде 1,5 мыңға жуық отбасы тұрып жатыр. Ал биылғы жылы өзі мана айтып өткен бюджеттен үш үйді 34 пәтерді көшіруді біз жоспарлап отырмыз жылдың аяғына. Пәтерлер бәрі анықталып сатып алынғаннан кейін біз айтылатын болады. Бұл жерде қауіпті дейтін қауіптілік бар. Мана апаттылығы аса жоғары деп тұрған үйлер сол үйлерден бастап біз көшіреміз. Біртіндеп, келесі жылда осы жұмысты жалғастырамыз. Малға қасқыр емес ит шапты. Солтүс Қазақстан облысындағы Бәйтерек ауылында 10 шақты қой қаңғыбас иттерге жем болды. Иттер құсты да қырып жатыр. Мұнымен қоса жыл басынан бері осы елді мекенде екі оқушыны қауып алған. Сондықтан жергілікті тұрғындар балаларын жалғыз мектепке жіберуге қорқады. Бәйтерек ауылының шетінде өздеріңіз көріп тұрғандай қоқыс полигоны орналасқан. Бұл жер бұралқы иттердің ордасына айналған. Тұрғындардың айтуы бойынша көбіне төрт аяқтылар ауылға осы жерден келеді. Ауыл тұрғыны Рина Советханқызының тұңғышын көктемде ит қапты. Бірден құтырма ауруына қарсы екпе алып, уақытылы ем-дом қабылдаған. Содан бері ол балаларын мектепке жалғыз жібермейді. Март кезінде біздің қызымызды тістеп алды. Мектептен шыға бергенде ит тістеді. Әлеуметтік жерге жаздым, ешкім жауап бермейді, әкімшілік жауап бермейді. Бізде заң солай, ит атуға болмайды дейді, бірақ қорада қойларды бәрін қырып атыр. 20-30-дан үйрек қаздарды. Ал балаларымызды қорқынышпен апарып әкелеміз, таңертең машинамен барып. Қаңғырған иттердің зардабын жергілікті тұрғындар тартып отыр. Әсіресе төбеттер таңата төрт түлікке шабады. Бұралқы иттер 10 шақты қойды қырып тастапты. Ал жақында Жұпархан ақсақалдың өріске кетіп бара жатқан малын жарған. Ақан деген кісінің 5 қойын қорасында түк қоймай жеп кетті. Одан кейін ана жерде шығу деген жігіттің 2 қойын жеп кетті. Тауық қаз дегенде оны бұлай шетінен жеп жатыр. Енді бүгін міне таңертең қой шығара қойғанда бұлай өріп бара жатқан қойда міне менің бір қойымды жарып кетті. Кімнен сұраймыз енді? Бұған енді бақташтан сұрайтын емес. Үкіметтен менің ана итке қойды малын төлеп бер дейтін емес. Итке бір шара қолданып берсіз. Заңнамаға енгізілген өзгерістерге сәйкес бұралқы иттерді атуға тыйым салынды. Ал аудандарда әзір оларды ұстап бағатын арнайы орын жоқ. Өкінішке орай Бәйтерек ауылында оқиғаға байланысты ит әлі ауланған жоқ. Бірақ ауланғанымен оны ұстау орны жоқ. Қазіргі уақытта Қызылжар ауданымен арнайы жер бөлінген 0,5 гектар жер аумақ, ол Альшанка ауылының маңында орналасқан. Сол аумақта приют тұрғызылатын болады, сметалық құжаттамасы дайын. Бұл мақсатқа 30 миллион теңге қарастырылған. Биыл өңірде 667 адам итке таланды. Құтырма ауруынан да қауіп жоқ емес. Сондықтан аққалатылар иттің тісі тисе бірден медициналық көмекке жүгіну керектігін ескертеді. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Қуаныш Қазбеков, Хабар 24. Оңтүстікте жаппай мақта жинау науқаны басталды. Биылғы жылы елімізде халықаралық талаптарға сай мақта сұрыптарын дамыту мақсатында түрік селекционерлерімен бірге мақтаның 37 түрі егілген болатын. Осы және өзге де жаңалықтар бақыт бағдарламасында. Армысыздар, студияда Ербол Асанбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар алдағы 5 минутта. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан Республикасының үкіметі мен Түркия Республикасының үкіметі арасындағы ақпарат алмасуды ұйымдастыру және кедендік бақылау рәсімдерін жеңілдету туралы келісімді ратификациялау туралы заңға қол қойды. Енді тауарлар мен көлік құралдары туралы ақпарат екі елдің кеден бекеттерінде электронды болады. Бүгінде мәліметтер алмасудың техникалық шарттар әзірленуде. Аталған заң еліміз үшін қаншалықты тиімді? Бұл туралы сарапшыдан сұрадық. Электронды құжаттар цифрландыру, барлық кеден құжаттарды электронды форматқа ауыстыру бойынша қазір жұмыстар жасалатынбыз. Бұл бізге үлкен статистиканың шынайылығын қарауға, екі жақ тауар айналымы бойынша статистиканы реттеуге
және кедендік жаңағы әкімшілендіруді оңтайландыруға барлық жақсы мүмкіндіктер береді, соттан мен ойымша бұл өте жақсы жаңалық. Қазақстан мен Қырғызстан арасындағы тауар айналымы 7 айда 757 миллион долларға дейін артты. Тараптар арасындағы экономикалық ынтымақтастық жыл сана бартып келеді. Сауда-саттық өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 13% артқан. Сондай-ақ екі елдің бизнес құрылымдары бірлескен инвестициялық жобаларды жүзеге асыруға мүдделі. Бұл сауда серіктестер арасындағы тауар айналымын жылына 2 миллиард долларға дейін арттыруға мүмкіндік береді. Сарапшылар қазақ-қырғыз стратегиялық әріптестігінің соңғы жылдары жоғары серпінмен дамып келе жатқанын айтуда. Мәселен, 2022 жылы сауда көлемі 19% өсіп, 1,3 миллиард долларға жеткен еді. Сонымен қатар, бауырлас екі ел көлік, коммуникация, туризм және басқа салаларда нәтижелі ынтымақтастық құруда. Алдағы уақытта шекаралас аймақтарда өнеркәсіптік сауда логистикалық кешен құру бойынша жұмыстар жүргізілуде. Соңғы бір айда көкөніс бағасы 6% арзандады. Отандық ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілер мен фермерлерге жасалған мемлекеттік қолдау нәтижесін бере бастады. Қазақстандықтарды өз өнімімізбен қамту көлем артты. Бұл ішкі нарықта бағаны бақылауда ұстап, тұрақтандыруға мүмкіндік береді. Сауда және индустрия министрлігінің мәліметінше, бірқатар көкөністерді сырттан импорттаудың көлемі азайған. Мәселен, орам жапырақ импорты 60,1%, сәбіз 48,2%, картоп 42,8%, бұрыш 38,5%, сарымсақ 31,6%-ға дейін төмендеген. Соның есебінен ішкі нарықта картоп бағасы бір айда 4%, қияр 4,7%, қызанақ 12,9%, пияз 22,5% арзандаған. Биыл елімізде 300 мың тонна мақта жиналады. 42-тің соңғы күндерінде оңтүстікте жаппай мақта жинау науқаны жүргізілуде. Биылғы жылы елімізде халықаралық талаптарға сай мақта сұрыптарын дамыту мақсатында түрік селекционерлерімен бірге мақтаның 37 түрі егілді. Сондай-ақ отандық диқандарға қолдау білдіру мақсатында субсидиялау ережелеріне өзгерістер енгізілді. Қазақстандық мақтаның сапасын арттыру мақсатында отандық тұқым өндірісіне субсидияны 80%-ға дейін арттыру мәселесі де қарастырылуда. Айта кету керек, Түркістанда өзбекстандық инвесторлардың қатысуымен тоқыма кластерін салу жобасы жүзеге асырылуда. Бұл еліміздің қорғаныс, білім беру, медицина, теміржол және басқа да салаларындағы тоқыма өнімдеріне деген сұранысты отандық өніммен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше, күнбағыс тұқымын өсіру ауыл шаруашылығы саласындағы ең табысты кәсіптердің бірі болып табылады. Бұл майлы дақылдардың жалпы өтімділігі 96,4%-ды құрайды. Елімізде күнбағыс тұқымын өңдеумен 50-ден астам кәсіпорын айналысады. Жылына шамамен 3,2 миллион тонна шикізат өңделеді. Егіс алқаптарының көлемі де өсіп келеді. 2022 жылы 1 миллион гектар күнбағыс егілген болса, биылғы жылы егіс көлемі 1,2 миллион гектарға жеткен. Сәйкесінше күнбағыс тұқымының экспорты өсуде. Германияда тұрғын үй бағасы айтарлықтай арзандады. Әсіресе 2-ші 90-да үй бағасы бірден шамамен 10%-ға дейін төмендеген. Бұл туралы Германияның федералдық статистикалық басқармасы хабарлады. Сарапшылар бұл елде баспана бағасының мұншалықты төмендеуі 2000-ші жылдан бері алғаш рет тіркеліп отырғанын айтуда. Үй бағасының индексі 2-ші 90-да 1-ші 90-мен салыстырғанда 1,5%-ға төмендеген. Соңғы уақытта Германияда ипотекалық несие мөлшерлемесі көтерілген болатын. Бұл әлбетте нарықта баспана алуға деген сұраныстың азаюын алып келді. Қазір шекелеген құрылыс компаниялары тұрғын үйдің өтімділігін арттыру үшін оның бағасын төмендетуге мәжбүр болып отыр. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп, табысты болыңыз. Қоржынымызға бір күміс пен бір қола түсті. Қытайда өтіп жатқан Азия ойындарынан жаңа ғана сүйінші хабар алдық. Жерлестеріміз кезекті рет жеңіс тұғырынан табылып, көк туымызды көтерді. Байрақты бәсекедегі соңғы ақпараттарды дәл қазір әріптесім Аслан Қаженов айтып береді. Ол жарыс өтіп жатқан Ханчжоу қаласынан тікелей эфирге шығуға дайын. Аслан, қайырлы күн. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, қуаныш. Мен қазір Қытайдың Ханчжоу қаласынан сөйлеп тұрмын. Және бүгін сұрмергендер Алатаңмен бізді кезекті рет қуантып жатыр. Қоржынымызға бір күміс пен бір қола салды. Атап айтқанда,
тапанча мен оқату бәсекесі 10 метрден жылжымалы нысананы көздеген бәсеке бар. Сол жерде Назырқұлов, Ибраев, Ойяков есімді үш жерлесіміз командалықсында екінші орынға тұрақты. Бұдан бөлек Сәтбаев Ислам мен Александра Ли аралас сындырт осы оқату бәсекесінде тағы да үздік үштікті түйінде жеңісті қолына көтерілді. Енді бұнда қазір жергілікті уақыт 13:20, яғни жарыстар енді қызып жатыр. Қазақстандық спортшылар параллель бірнеше жерде жарысқа араласуда. Дәл қазір мысалы мен дзюдошылардың бәсекесін тамашалап тұрмын. Бұнда да енді бүгін жүлде күтіп отырмыз, әсіресе алтын болса деген үміт бар. Дәл қазір мысалы Ғалымжан Қырықбай қола жүлде үшін күресуге мүмкіндік алды, және Нұрлыхан Шархан есімді жерлесіміз ширек финалда өзіндік сенсация болып есептеледі. Бұған бөлек енді жүзуден де жарыстар өтіп жатыр. Таэквондо шеберлері бәсекеге араласты. Қазір енді Ханчжоу төрінде бірнеше жарыс параллель өтіп жатыр. Қазақстандық спортшылар бас аяғы 30 спорт түрінде жүлдеге қол созады. Оның 8-інде олимпиаданың лицензиялары, жолдама лицензиялары сарапқа салынады, және қазақстандық спортшылар осы үмітті ақтап бүгін енді 3 күн бойы күтіп жүрген алтын жүлдені қоржынға салады деген үміттеміз. Барлық спортшыларымызға сәттілік тілейміз. Биыл бас аяғы 500-ден аса спортшыны әкелді. Азия ойындарында бұл өзіндік рекорд. Сәйкесінше спортшыларымызда медаль саны жағынан рекорд жаңартады деген осындай сенім бар. Осыдан тура 4 жыл бұрын Индонезияның Джакарта қаласында өткен Азия ойындарында Қазақстан құрамасы жалпы есепте тек 9 орынға тұрақтаған болатын, 15 алтын жүлде жеңіп алды. Ал биылғы көрсеткіш одан асып түсу керек, мүмкіндік болып жатса алдыңғы бестікке кіру керек. Міне осындай мақсат қойылып отыр. Қуаныш, енді әзірге бар ақпараттар осындай. Мен әр сағат сайын тікелей эфирге шығып соңғы жаңалықтармен бөлісіп отыруға дайынмын. Көрермендерге айтарым, хабар 24 арнасы қосулы болсын. Соңғы ақпараттар осы жерде. Алдағы уақытта тағы да сүйінші хабар күтеміз сізден. Айта кетейік, Қытайдан тікелей байланысты әріптесім Аслан Қаженов болды. Астанада әлемдік деңгейдегі теннис бәсекесі басталды. ATP 250 Астана Open турнирі елордада осымен үшінші мәрте жалауын көтерді. Бұған дейін 2020-2021 жылдары ұйымдастырылған. Ал былтыр алғаш рет ATP 500 турнирі болды. Қазір әріптесім Нұрқанат Қанапият тікелей байланысқа шығуға әзір. Нұрқанат, қайырлы күн. Турнир қалай өтіп жатыр? Қайырлы күн, қуаныш. Иә, Астанадағы Астана Open ATP 250 турнирі басталды. Міне қазір көріп отқандарыңыз алғашқы тур бәсеке өтіп жатыр. Бұл Жапон Таро Даниэль мен итальяндық Стефано Наполитано кездесу жекпе-жегі. Осы жерде көріп отырмыз. 94-ші нөмірлі әлемдік рейтингтегі Жапон Таро басымдығын көрсетуде. Жалпы енді бұған дейін Астана үш рет ATP 250 турнирі, бұл үшінші ATP 250 турнирі, бір рет ATP 500 турнирін өткізді. Енді өзіміздің көрермен үшін түсінікті болу үшін айтып өтсек, неге 250, неге 500? 250 бұл жеңімпаз, осы ATP 250-дің жеңімпазы 250 ұпайды еншілесе, ATP 500-дің жеңімпазы 500 ұпайды еншілейді. Бұл енді әлемдік деңгейдегі үлкен теннис додаларының бірі қатарында саналып отыр қазіргі таңда. Енді әлемдік сарапшылар, басқа да мамандар Астана осы турнирді, теннис турнирлерін жалпы жоғары деңгейде ұйымдастыратын атап көрсетіп отыр. Сарапшылар да солай дейді. Біз бұған дейін белгілі спорт журналисті Жандос Айтбайұлының пікірін жазған едік, сол пікірге құлақ түрсек. Кеше ғана осы Қазақстан жеріне австриялық тең дәрежелі Станислав Лавренко сынды швейцариялық мықты спортшылар келді. Олар дәл осы спортта жүлделі орындарға сарапқа салады, яғни бас жүлде үшін таласқа түседі. Ел намысының екі спортшы қорғайды, Пушкин мен Бублик секілді халықаралық ареналарда үлкен жақсы нәтиже көрсетіп жүрген жігіттер осы Астана кортында бас жүлдені иегерлікке алып қалуға барынша тырысады. Енді 2020 жылдан бастау алған бұл Астана Open жарысының тағы бір ерекшелігі, өткен жылы Астана ITF 500-ге тіл мықтыларға басын қосқан болатын. Биылғы жарысқа да оңай мықты спортшылар келді. Бәрі де сенімдерімен дайын теннисшілер. Ендеше сол жарыстың қатысты қызықты боларына біз сенімдіміз.
Ал енді бүгінгі турнирге келсек, бүгін басталып жатқан қазір менің жанымда Қазақстан теннис қауымдастығының өкілі Асқар Ағатаев мырза тұр. Асқар Майлыбайұлы, жалпы бұл турнир, бұл турнирде ел намысын қанша спортшымыз қорғап жатыр? Ассаламу алейкум, құрметті қазақстандықтар. Енді турниріміз басталды. Іріктеу кезеңінде бүгін біздің Тимур Мәуленов шықса, негізгі кезеңде Қазақстанның бірінші ракеткасы Александр Бублик, сонымен қатар Михаил Кукушкин және жұптықсында Александр Недовесов пен Андрей Голубев ел намысын қорғайды. Жалпы әлемдік деңгейдегі басқа қандай теннисшілер, спортшылар келіп отыр? Иә, енді өздеріңіз білесіздер, ATP 250 санатындағы турнир ол ATP-дің календарына кіргендіктен біздің жарысқа беделді, өте белгілі теннисшілер келді. Оның арасында үш дүркін үлкен дулыға турнирлердің чемпионы швейцариялық Стэн Вавринка бар, 2020 жылғы Америка ашық чемпионатының жеңімпазы Доминик Тим бар, австриялық. Сондай-ақ жас теннисшілер бар, Грик Спур секілді, Лехечка секілді Чехия, Себастьян Корда секілді теннисшілер бар. Сондықтан біздің жарыс өте қызықты және жақсы өтеді деген сенім мол. Енді әлеуметтік желіден басқа да ақпарат құралдарынан көріп отырмыз. Бұл теннисшілер, қатысушылар түрлі шараларға қатысып жатыр екен. Сол туралы. Иә, енді өздеріңіз білесіздер, спорт шараулығасын ол әлеуметтік шараларға да байланысты. Мысалы үшін кеше Доминик Тим мен Стэн Вавринка аутизм орталығына барды, сондағы балалармен кездесті, әңгімелесті, балалармен жақсы бір сондай іс-шара өтті. Сондай-ақ осы турнир аясында осы жарысқа қатысушылар балалармен мастер-класс өткізеді. Сонымен қатар кеше үйсіз қалған жануарлармен бірнеше теннисшілер фотосессия ұйымдастырды. Яғни оның мақсаты жаңағы халықтың несін үйсіз қалған жануарларға мән беру, назар аудару. Жалпы жарыстың жүлде қоры қанша? Жалпы бұл жарыстың жүлде қоры 1 миллион ақш доллары. Жекелесінде жеңімпаз 150 мың доллар алса, финалист 90 мың долларды өзінің қанжығасына байлайды. Рахмет, Асқар Майлыбайұлы. Енді біздің бүгінгі турнирге келсек, бүгін 8 адам 4 жұп ойнайды. Жалпы турнир бүгін басталды, бір аптаға жалғасады. 3-ші қазанда соңғы ойын аяқталады, сол күні жеңімпаз анықталады. Енді турнир барысын біз өзіміздің назарымызда ұстайтын боламыз. Әзірге осы. Қуаныш. Нұрқанат, рахмет. Айта кетейік, турнирден тікелей байланысты әріптесі Нұрқанат Қанапия болды. Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары кеңесі халықаралық өңірлік ұйымға айналады. Нью-Йоркте Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының жоғары деңгейдегі апталық аясында министрлер кеңесі бейресми отырысын өткізді. Жиында кеңестің жұмысын жетілдіретін құрылымдық өзгертулер бірауыздан келісілді. Мәселен, Азияның жаңа жаһандық рөліне бейімдейтін реформалардың 8 бағыты қамтылған жол картасы бекітілді. Бұл туралы кеңестің бас хатшысы Қайрат Сарыбай мәлімдеді. Азия кеңесі осыдан 30 жылдан астам уақыт бұрын Қазақстан бастамасымен Алматыда құрылды. Тенді диалог алаңын қуатты халықаралық ұйымға айналдыруды ұсынып отырғанда біздің ел. Себебі бұл Азия аймағындағы әскери, саяси, экономикалық және мәдени салалардағы, яғни жан-жақты ауқымды байланыстарды тереңдетуге жол ашады. Кеңес халықаралық құрылымға айналса да, өңірлік ұйым ретінде жұмыс істей береді. Біз сол шеңберден басқа бір шеңберге шығамыз деген ойымыз жоқ. Алайда қазіргі таңда Азияның ғаламдық деңгейдегі рөлін ескере отырған кезде, бұл Азия шеңберінде қабылданатын жақсы ұйым немесе жақсы шешімдер бүкіл әлемге өзінің септігін, өзінің ықпалын тигізеді деп біз білеміз. Гватемалада жауын соңы су тасқынына ұласты. Жергілікті өзен арнасынан асып, тұрғын үйлерді қиратты. Соның салдарынан 6 адам опат болып, тағы 13 тұрғын хабар ошарсыз кетті. Оларды іздестіру құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Елдегі табиғи апаттар қаупін азайту жөніндегі ұлттық үйлестіру комитетінің хабарлауынша, жыл басынан бері су тасқынынан 29 адам опат болған. Ливиядағы табиғи апаттан зардап шеккен тұрғындар енді таза суға зәру болып отыр. Тасқын кезінде кәріз желісіне қатты зақым келіп, ауыз су ағынды сумен араласып кеткен. Осы уақытқа дейін 150 адамның уланған анықталды. Көрсеткіш әлі де өсу ықтимал. Инфекция қаупы қазан айында басталып, үш айға созылатын жаңбырлы маусымға ұласуы мүмкін дейді мамандар. Елге Қытай, Франция, Сауд Арабиясы, Түркия және Біріккен Араб Әмірліктерінен гуманитарлық көмек келіп жатыр.
Оңтүстік Африка республикасында дауылдан кейін тұрғындар үстісі жоғалып кетті. Әзірге нақты қанша адамның зардап шеккені туралы ресми ақпарат жоқ. Қаймақта қауіптің қызғылт-сары деңгейі жарияланды. Дауылдан соң басталған су тасқынында үлсияны орасан. Ел үкіметі кейін шығын есептеледі дейді. Мыңдаған мексикалық ақышқа асық. Виза алу үшін олар Тапачула қаласындағы босқындарға көмек жөніндегі кеңсенің алдына жиналды. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша кезегін сағаттап күтетіндер қатарында орталық және оңтүстік Америкадан келген мигранттар да бар. Ақышта коронавирустық пандемияға байланысты арнайы режим аяқталған соң мигранттар ағыны қайта басталды. Елдің шекараға жақын шаһарлары көшіп келушілердің уақытша тұрағына айналып кетті. Германия үкіметі тұрғын үй дағдарысынан шығудың жолын табу үшін сараптамалық кеңес өткізді. Өткен жылы елдегі құрылыс фирмалары арасында банкроттық көрсеткіші екі есе артқан. Соның салдарынан әрбір бесінші жоба тоқтатылған. Жылына 400 мың пәтер салу жөніндегі билеуші коалицияның уәдесі осылайша жүзеге аспайтын деп тұр. Ал дағдарыстың себептері ретінде пайыздық мөлшерлеменің күрт өсуі және қатал экономиялар аталды. Әсіресе экологиялық талаптар құрылыс құнын айтарлықтай арттырып отыр. Мемлекеттік субсидиялар ең қатаң экологиялық талаптарға сәйкес келетін жобаларға ғана бөлінеді. Антарктиданың айналасындағы теңіз мұзы рекордтық минимумға жетті. Бұл туралы ақыштың ұлттық қар және мұз деректері орталығы хабарлайды. Қазір материкте бүкіл оңтүстік жарты шардағыдай қыс аяқталды. Теңіз мұзының ауданы 17 миллион шаршы метрді құрап отыр. Бұл 1979 жылдан бергі ең төменгі көрсеткіш. Ғалымдарының айтуынша, мұздың еруіне климаттық өзгерістер мен жаһандық жылыну әсер еткен. Ал бұл өз кезегінде материктегі жануарлар әлеміне кері әсерін тигізіп отыр. Чилиде Вильярика жанартау оянды. Геология қызмет өкілдерінің айтуынша отты таудан төнген қауіп өте жоғары. Уақыт өткен сайын соның белсенділігі артып жатқан көрінеді. Жақын күндері жанартау ішіндегі лава сыртқа атқылайтыны анық дейді сала мамандары. Қазір өңірде қауіптің сары деңгейі жарияланған. Вильярика жанартауы соңғы рет 2015 жылы атқылаған еді. Сол кезде апатты аймақтың маңайында шоғырланған халық жаппай қауіпсіз жерге көшкен болатын. Абырой болғанда адам шығыны тіркелген жоқ. Австрияда шалшық суды мекендейтін жасыл бақалар жойылып кету мүмкін. Қос мекенділерді қорғау мақсатында Вена табиғи ресурстар университеті арнайы жобаны қолға алды. Бұл бастама тіршілгелерінің популяциясын қалыпқа келтіруге жағдай жасайды. Бағдарлама аясында Австрия аумағында 300-ге жуық су тоғаны ашылды. Шағын бассейн аумағы шамамен 1 шаршы метр болмақ. Жобаға қызығушылық танытқан азаматтардың да өтініш білдіріп, өз ауласында тоған құрылысын жүргізу мүмкіндігі бар дейді мамандар. Бакуде түркі әдебиетінің сөз шеберлері атты халықаралық конференция өтті. Оның аясында жергілікті жұртқа бұрыннан белгілі жазушылардың Әзербайжан тіліне аударылған кітаптары таныстырылды. Арасында Кемел Тоқаевтың да еңбегі бар. Сонымен бірге аты әйгілі Әзербайжан қаламгері Мирджалал Пашаевтың туындысы қазақ тілінде паш етілді. Халықаралық іс-шараға қатысқан мәртебелі меймандар қатарында Әзербайжанның мәдениет министрі Әділ Керемли, бауырлас елдегі Қазақстан елшісі Әлім Байел, Қазақстан Республикасы президентінің кеңесшісі Мәлік Отарбаев та бар. Қазақ әдебиетіндегі детектив жанрының негізін қалаған Кемел Тоқаевтың кітабын Әзербайжан тіліне жазушы Нариман Абдурахманұлы аударды. Алғы сөзін Әзербайжан жазушылар одағының бірінші хатшысы, халық жазушысы Шыңғыс Абдуллаев жазған. Кемел Тоқаев Қазақстанда бұрын болмаған жанрдың негізін қалады. Оның туындыларын ертеден қызыға оқитынмын. Ал қазақстандық оқырмандар танымал Әзербайжан жазушысы, ғалым әрі педагог Мир Джалал Пашаевтың туындысымен танысуға мүмкіндік алды. Қазақ тіліне қаламгердің «Таулардың жүрегі» атты кітабы аударылған. Народы Азербайджана. Әзербайжан мен Қазақстан оқырмандары екі атақты автордың кітаптарымен таныса алады. Елдеріміздің арасындағы ынтымақтастықты нығайта беруіміз керек. Екі жақты байланысты мәдениет пен әдебиет арқылы дамытуға болады. Бүгінгі іс-шара мәдени гуманитарлық ынтымақтастығымызда тағы да маңызды бір белес болды. Жалпы бүгінде байланыстарымыз жаңа деңгейге шығып отыр. Стратегиялық әріптестік деңгейінде әрине барлығынан бұрын президенттеріміздің арасындағы тығыз диалогтың арқасында жалпы біздің тарихымыз ғана емес,
бүгінгі дүние танымымыз, құндылықтарымыз ортақ, сондықтан менің ойымша келешегіміз де ортақ. Әзірбайжан, Қазақстанмен әрқашан бірге болмақ. Түркі әдебиеті шеберлерінің туындыларын таныстырудан бөлек, Бакуде кітап көрмесі де ұйымдастырылды. Гүлзиян Аққызы, Жұлдыз Атагелдиева, Хабар 24. Шығыс қазақстандық оқушылар Ну орманның ішінен адаспай шыға ала ма? Жеткіншектер экстремалды жағдайда ширақ шешім қабылдауға дайын ба? Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары осындай сұрақтарға іс жүзінде жауап іздеп көрді. Жас құтқарушыларға арналған сайыста өлкедегі ең мықты команда анықталды. Мектеп оқушылары бұл жолы таулы үлбі маңында түрлі жарысқа қатысып, тәжірибелерін шыңдады. Оқушылар жылыда жайлы сыныпты бір күнге ұмытты. Таулы үлбінің салқын ауырайына қарамастан, берілген тапсырмалар оңай болмады. Сейчас вам надо найти вот эту точку, она отмечена синим. Тот, кто теряется, мы засекаем время. Если вы в это время не идете, не попадаете в эту точку, мы вас уже ищем. 14-15 жастағы жеткіншектер Нуорманнан адаспай шығып, командамен жемісті жұмыс істеудің әдісін табу керек. Зардап шеккен адам болса, медициналық көмекті көрсете білу маңызды. Қысқасы, басты міндет кез келген өзгерісте тез әрі сауатты шешім қабылдай білу. Тарбағатай ауданынан келген оқушылар осы сайысқа үздіксіз бір ай бойы дайындалыпты. Бізде енді арнайы осындай снаружение жоқ болса да, ауылдық жағдайда қолымыздан жасап, барынша көмектесіп, дайындап келдік. Көріп тұрғандай, барлығы жақсы. Давай, сложно? Сложно, очень. Ну как у тебя получается? Нормально. Осы жерде ептілігімен әрі қайсарлығымен көзге түскендердің бірі Инабат Түсіпханова. Ауыр тапсырмалардың бірде бірінен бас тартқан жоқ. Өте қиын. Басында ойлағанбыз оңай деп, бірақ қиын болды. Көзбен көргенде оңай көрінеді, бірақ бәрібір де қиын. Бірақ жеңісіміздің қолда. Оқушыларға әсіресе үйінде астында қалған адамды құтқару және кедергілермен жүріп өту кезеңдері күрделі болды. Алайда істегені бізге үйренгені өздеріне жақсы, дейді кәсіби құтқарушылар. Биылғы жылдың тағы бір ерекшелігі болды, бұл техногендік авария жағдайында мысалы адамдарға қалай көмектесу керек, үйінде астында қалған адамдарды қалай аман алып шығып және оған ең алғашқы медициналық көмек көрсету дағдыларын жаңа үйренді. Алтай ауданынан жиналған 50 оқушының әзірлігі жоғары бағаланды. Алғашқы үштікке Алтай, Риддер, Өскемен қаласының командалары тұрақтады. Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Осы атқа ақпараттар легі осындай, сау саламатта болыңыздар.